Облыс орталығында Солтүстік Қазақстан облысы саясаткер әйелдер клубының кеңейтілген отырысы болып өтті. Жиынға облыстың дамуына үлесін қосып, еңбектеніп жүрген нәзік жандылар қатысты. Отырысты Солтүстік Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Анархан Дүйсенова ашты. Гендерного равенства Республики Казахстан является обеспечение как минимум 30% представительства женщин на уровне принятия решения. Отырысқа қатысушылар қауымы нәзік жандылардың үкіметке емес органдардағы агроөнеркәсіп, ішкі істер саласындағы атқаратын рөлі, сонымен қатар кәсіпкер әйелдер жайында сөз қозғады. Облыстық саясаткер әйелдер клубының құрылғанына небәрі 3 жыл. Осы жылдар ішінде нәзік жандылармен бірқатар істер атқарылды. Бүгінде облыстық маслихаттағы әйел депутаттардың саны 23% құрайды. Мәжіліске әрбір районның келіншектер, азаматтар келіп отыр. Тек қана келіншектер емес, біз енді ер азаматтар да бар, әкімнің замдары келіп отыр, райондағы азаматтар, о кісілер енді біздің елімізбен жұмыс істеу керек. Біздің әйел азаматтар, общественницы дейміз ғой, солар үкіметке жұмысты жаңғырту, алға бастырып, сондай жұмысты алдымызға қойып отырмыз мақсатымызда. Жиын барысында Қазақстанның қанатты әйелдері кітабының тұсауы кесілді. Аталмыш кітапқа облысымыздағы өз саласында үздік, еліміздің дамуы үшін еңбектеніп жүрген 50 нәзік жанды еніп отыр. Солардың ішінде 40 жыл өмірін білім саласына арнаған ұстаз Шарғия Моқышева да бар. Еңбек жолын қарапайым ұстаздан бастаған. Айтуынша, әрбір адам отанына өз үлесін тигізу жолында еңбек ету керек. Әрине, еліміздің дамуы әрқайсымызға өте сондай тығыз байланысты. Мен ойлаймын, қалған уақытта да мен өзім шамам келгенше бар жаңағы білгенімді кейінгі келе жатқан жас буынға әрқашанда өзім тәжірибеммен бөлісіп, бар білгенімді айтып жеткізсем деп ойлаймын. Қазақстанның қанатты әйелдері кітабына өңірлік телеарнаның дамуына өз үлесін қосып жүрген бірінші солтүстік телеарнасының директоры Олеся Герасимова да еніп отыр. Облыс әкімі атынан бірқатар нәзік жандыларға алғыс хаттары мен грамоталар табысталды. Жиын соңында әйелдер қауымы естелікке суретке түсті.